Казахтың мақал мәтелі, казахские пословицы и поговорки. Өнер алды қызыл сөз, красное слово, искусство основа. Иекке сақал жарасар, сөзге мақал жарасар. Борода украшение подбородка, украшение речи, поговорка. Сөз сөзден туады, сөйлемесе қайдан туады? Слово словом рождено, несказанным родится ли оно? Қолың ұста болсын, сөзің қысқа болсын. Пусть руки будут искусными, слова златоустными. Аз сөйлесең де саз сөйле. Говори редко, но выражайся метко. Піл күшті, піл күшті емес, тіл күшті. Слон силен, но не сильнее слова он. Жыланның өтсінде, адамның тілінде. Яд змеи в зубах, яд людей в словах. Бал тамған тілден уда тамар. Уста, что сладко говорят, способны выдавить и яд. Тілге шешен, іске мешел. Златоуст в ремеслах пуст. Сөз ауыздан кірмейді, құлақтан кіреді. Құлағың керең болса, қаяқтан кіреді. Не влетает слово в рот, оно входит в ухо. Где искать ему проход, коли ухо глухо? Біреудің көзі әдемі, біреудің сөзі әдемі. Кто-то красив глазами, кто-то красен словами. Тіл тас жарады, тас жармаса бас жарады. Слово способно камень дробить, коли не камень, так череп разбить. Тілде сүйек, таста тамыр жоқ. Язык без костей, камень без корней. Балық тілін бақа біледі, речь рыбы понимает жаба. Жақсы байқап сөйлер, жаман шайқап сөйлер. Глупец болтает не впопад, мудрец словам находит лад. Сценарийдің авторы аударған, оқыған Бекет Карашин. Автор сценария, переводчик и чтец Бекет Карашин.